İhramda tek erkekler giyerdi, eyeler gibiydi. Bu iki ağmata. Bu ne deyin söz? O dünyaya nemen gidemiz erden? Kepemen. Laysanı kepemiz deyin söz. Erden üyden ağay tosup kayırıp çıkamız. O bir Allah bilet. Bırak gece atababalarımız jayau, atpen, tüyemen bardı. 5-6 aylar barıp kaytı. Ал енді кешегі бір ғасыр бойы атеистикамыз өзіміз запрет болды. Бара алмай жылап кеткен қанша ата-бабамыз болды. А бұл енді біздің егеменді тәуелсіз азаттығымыздың арқасында әлхамдулилла мінекей қажылыққа барып отырмыз. Мінекей. Енді ол кісілер қалай барды, біз қалай барып отырмыз. Ол кісілер жаяу атпен, түйемен барса, әлхамдулилла самолетпен алып барады сіздер фирма. Аэропорттан автобус күтіп алады, қонақүйге алып барады. Қонақүйде ішімізге тамағыңыз дайын, ақ төсегіңіз дайын. Ол кісілерде ол кезде ол жерде қонақүй жоқ, кешіріңіздер. Ол кезде дайын тамақ жоқ. Бірақ олар армандады. Сол жолды кетіп бара жатып, дүниеден өтіп кетсем, шайтан, неге 5 парыз қарызды көтеріп кетіп жатыр едім дейді. Ал біз енді ондай кездеседі жаңағы қарызға барып алып тамағы мынандай, мен майлы жемейтін едім. Мен мына кісілермен жатып, басқа кісімен жатайыншы. Ана Меркоға сіз қайда келдіңіз? Санаторияға келдіңіз ба, курортқа келдіңіз ба? Жоқ, қажылық бар. Кез өтіңіз, онда орын бар, артта орын бар. Кел, өте беріңіздер. Неге келдіңіздер деп айтам. Бұл жерге сіздер осыны жақсылып мен түсінемін. Сіздер неге ниет еттіңіздер? Анталияға, Тайваньға, Италия курортқа ниет еттіңіздер ме санаторияға? Немесе жоқ, біз ойымызда қажылық деген ол қажырлы еңбекпен ол қиындық деген сөз. Қажырлық деген қиындық. Оның өзі де қиындық емес, кешіріңіздер. Самолет бар, қонақ үй, автосервис. Барлық жағдай жасап қой. Бұрынғыда көлеңкі су сеуіп тұр жаңағы Меккенің алдында жаңағы. Минаға да алып барса автобуспен. Ал кісілер соның бәрі жаяу істеді. Ал біз сөрге барып, ана психология әбден атеистік психология несінен шыға алмай сол жаңағы әбді партком болып істеп қойған, ілгі бастық болып істеп қойған, сол жерде де сол немізді көрсеткіміз келеді. Өте сақ болыңыздар. Неге ихрам киіңізді дейді? Мынау 10 кесапаттың 9-ы тілде дейді ғой. Мынау тілді өте сақ болып. Қатты дауыстап сөйлеуге болмайды дейді. Қазір мен мына қатты дауыстап, өстікте сөйлеуге болмайды қатты. Бір-бірімен дауысымса, әқаш сабыр дейді. Бізге ең керек осы. Сіздер қайда бірсіз, соны түсініңіздер. Сіздер Алланың құзырына, Алланың қонағы барсыз Қағбатуллаға. Әрбір қадамдарыңыз ойлап басыңыз, әрбір сөздеріңізді абайлап сөйлеңіздер. Неге қажылық бұзып кетуі мүмкін? Ғайбаттап қал, ашуланып, екі жігіт ерегісіп қалды. Сөйтті де боқтар жіберсе не болды? Ғайбатта отырып алып, ихрамда өсек айтып отыр, бастығын жамандап отыр. Или келін өсек деп отыр, апалар отыр. Кешіріңіздер, астағфиралла. Бұл біз ескерту біз міндетіміз, сол үшін айтып отқанымыз. Жылда біз неше түрлі мынау бес саусақ бір дейміз, неше түрлі кісілерді алып барамыз. Былай айтқанда біз Алланың қонағы болғаннан кейін қонақ қойдан жуас дейді, кешіріңіздер. Сіз балаңыз министр шығар, балаңыз прокурор шығар, миллиардер шығар. Бірақ сіз Алланың бір күнәһар пенде екенін ұмытпасаңыз, Алланың қонағын ұмытпаңыздар. Ол жерде сіздің балаңыз министрлік жүрмейді. Балаңыз миллиардер болса ол жүрмейді, кешіріңіздер. Кімнің әкешесі болыңыздар? Қандай қызмет атқармаңыз сіз? Сіз Алланың күнәһар пенде, соны мен күнәмнен арылайын. Ана күнәмнен арылып, парыз өтеу үшін бара жатырмын деп сол ниетті бұзып қоймаңыздар деген. Өте сақ болыңыздар. Өте қауіпті нәрсе. Сол үшін бұл бүгін сіздер сабақ деп отқанымыз сол. Білмей ертең күні ай бір ауыз айтпадыңыздар ма, біз қайықтан білейік. Ертең әрбір кемшілік жаңағы мынандай ағаш тұр мысалы. Әшіме тісіңіз шығыштап анау сындырдыңыз ба, бір қой төлейсіз. Дастарымыз шыбын ба, шыбынды өлтірдіңіз ба, бір қой төлейсіз, кешіріңіз.
Болмайды. Шыбын шіркей өлтіріп, құрқымызға, ағаш, гүл, еш жерде атыңа харам деп тұр өзі, ат харам. Мынау қағба атула көрдіңіз ба? Мынау Әл-Харам мешіті, мынау қағба ортада. Мынау Әл-Харам мешіті. Значит, осы Меккенің ішінде осындай нәрсе істеуге болмайды. Ғайбат, боғаз, өсек, айғай, біраз сындыруға ағаш, гүл, құрт-құмыршы өлтіруге болмайды. Харам дейді, харам. Біз соны үйренуіміз керек. Бізді қоғамға жеткізбейтін нәрседе, мен жаңа қажегім барып келді ғой, барған кісілер де бар, байқап отырмын, тағы бар жатыр екі үш мәрте. Өте біздің советтік мемлекеттен келгендерде сол грубус дейміз ба, тәртіпсіздік бар. Ана Малайзия, Индонезия бар елден барып көресіздер. Малайзия, Индонезия елдерін көрсеңіздер, бір ауызынан анан жүріс тұр, тәртіп сондай. Сондай әдепті, мәдениетті. Ойпырмай дейсіз, мұлар басқа бір әлемнен келгендеміз. Ә, біздікі айғай шу, тамақта да талас, тамақ жедет. Ана ол жерде тұрғысы келмейді да, барып алып кеткісі келеді жаңағы. Шымкентке барып істегісі келеді. Ол болмайды көкелер. Ұят бол. Өз жерде әдеп сақтау керек. Мұсылман әдепті болу керек. Мұсылман артық іс-әрекет жасамау керек. Сол үшін мына ихрамды мен кигізіп көрсетейін. Мынау ер азаматтан қарасын. Ерте барғанда да көрсетеміз, құдай қаласа, мынау талтайыңыздар да, кейін жүруіңізге ыңғайлы болады. Міне ихрам. Мынаны байладыңыздар. Міне, ұстадыңыздар. Мінекі. Мына кіндіктің несінен үстіне жоғарғыласыздар. Міне, қолды бүйтесіздер де, мінекі. Байладым. Енді мынау ихрамның белбеуі специально. Бұл жерде жаңа кошелегіңізді, телефоныңызды бәрі салып үш қалтасы бар. Міне. Мынаны байладыңыздар. Мынаны қыстырдық. Енді мынаны былай орай саламыз. Міне. Көрдіңіздер, мына арасына кіргізді. Енді еш шешілмейді. Енді мына қараңыздар, кең жүресіз. Кең жүресіз. Кемірлер бейіп айналдырды да уже жүре алмай жүреді. Міне, былай жүрсеңіздер де, былай жүрсеңіз, мына кең. Мына кеңдік сатыра өріп, кіндіктен жоғары болу керек. Кіндіктен кіндік ашық болмау керек. Білесіз, еркектерге уже харам. Кіндікпен неге дейін. Ал енді үстіне мынаны түйрекші алып, әшейін былай тастай саламыз. Міне, былай тастай салдық. Неге жаңа түйрекші дейміз ғой, не бұлап көйін бе, не дейді? Енді мына қағбаны көрген кезде біз жаңа ләппайк, Аллахума ләппайк, ләппайк, ла шарика ләку ләппайк, иннал хамда ва ниғмата лака вал мүлк, ла шарика ләк деп қағбаны ихрам кигеннен соң айтамыз ғой. Енді Әл-Харам үшін мешітке келдік, қағбаны көрдік, оң иықты не істейміз? Ашамыз. Міне. Көрдіңіз бе? Ол деген қағбаны, мына қағбаны жетіріп айналасыздар. Мына кітапта барлығы әр айналғанда өз оқиын дұғасы бар ағайындар. Әлбетте жаттау мүмкін емес, артынан да таңдамалы дұғалар бар. Соны қағбаны айналғанда бүтіп оқып кете бересіз. Арасы қазақшасы бар, түсінігі де бар. Оқып айналып, жетер қағбаны айналып боламыз. Ибраһим мақамы дейді. Ибраһим алейхиссалам аяғы тұрған жер бар, көрген шығарсыздар. Мынау жерде тұр, мынау бер жағында сары. Сол жерде тұр, соның тұсасына барамыз да екі рахат намаз оқып аламыз. Содан сол жерде бер жағында зәмзәмдер тұр, тойып зәмзәм ішеміз. Зәмзәм әрі шифа, зәмзәм қыблаға қарап тілек айтып шығыңыздар. Пайғамбар сосын зәмзәм шифа деген. Әрі шөлді, әрі тағым, әрі сусын деген. Жоқ, анау мынандай кішкене бакалашкамыз бар ғой, бір кішкене. Сондайларды алып, сондайды сол құйып алып ішіп жүре бересіздер. Соны демалып алып, зәмзәм ішіп алып, одан кейін барып қайықтан бастап уже жабамыз. Үштен кейін немесе бірақ бітіргеннен кейін қайтадан жауып қойып, не істейміз? Сафа тауының басына барамыз. Ажар анамыздың Сафа тауынан бастап жүгіру сөз деген жер бересіздер. Ажар анамыз, ол кезде көлік, қазір үсті көлеңкі жүретін асты не кафель, енді кондиционер, бірақ Ажар анамыз құмның аяқ жалаң аяқ, құмның үсті, құмның үстінде, үстінен күн,
Ана жылап қан шыңғыр отқа Исмаил баласы екі таудың арасында су жүзе байқыс жүгіреді. Ал соны біз істеуіміз керек. Ал қарт кісілерге, жүре алмайтын кісілерге, болады, коляска бар, $70 төлейді, жаңағы қағбандықта болсын айналдырып береді, Сафа арасында да коляскамен жүргізіп береді, ақшасы төлесеңіз. А жоқ, балалары бар болса, үлкен кісілердің, өзіңіз коляска сатып алсаңыз, өзіңіз анаңызды, немесе әкеңізді айналдыра беріңіз. Сөйтіп, жетіріз Марба тауына жаңағы сол жерден омырамызды бітіреміз. Бірінші барғанда өзіміз омырамызды. Омыраны бітіргеннен кейін жаңағы айтып өтті ғой. Одан кейін бірінші өзіңіз құтылдыңыз ба, ертеңінде не үшін бардыңыздар өлге, сол құлшылық үшін бардыңыздар, құлшылық үшін. Күніге дүреткен әкеңіз бар, шешеңіз бар, атаңыз бар, әжеңіз бар, ағаңыз бар. Күніге бір-бір омыра жасаңыз. Айша анамызға ихрам киіп алып бар. Құлшылықта болайық, қонақ үйде жатпайық, үйге демаласыздар. Тамақ ішіп алдың омыра жаса, тамақ ішіп алдың бар омыра жаса. Бес уақыт намазды. Әр намаз 100,000 ана Аль-Харам мешітінде оқылған намаз 100,000 сауап бар. Ертең пайғамбар мешітінде Мәдинеде 1,000 сауап бар. Қонақ үйлерде де мешіт болады, оқи салайш. Шаршап қалдым ғой. Ай, сауаптан махрұм қалмасаңыздар, енді Алла нәсіп етеме етпейме? Біз ертең бізге нағып айтпадыңыз демеу үшін айтып отырмын. Сол үшін бес уақыт намазды мүмкіндік болса сүйерде жатып оқыңыздар. Пайғамбар саламға зират қылайық. Сахабалар, халифалар сөйлерде зират қылайық. Жәннат бақшасы бар, мақам пайғамбар салсын. Сөйлерге барып намаз оқиық. Тек құлшылықпен болайық ағайындар. Ертең Мәдинаға барған кезде 3-4 күн боламыз, Ұхуд тауын алып барамыз. Хазірет Хамза мен 70 сахабаның шайып болған жері. Соған зират қылайық. Құба мешітіне барамыз. Пайғамбарымыз Меккен Мәдинаға алғаш келіп қолып, сахаба соның үйіне түсті, соның мешіт қағады. Сол мешітке ол қыблетейін дейді мешіт. Ол екі қыблалы мешіт деген сөз. Неге? Алғашқы қыбламыз қай еді? А? Аль-Ақса. Құддус. Таң намаз бір рәкат оқып, бұныңызды Жебрейіл періште, я Мұхаммед, Алла тағала қағбаны Мекке қылды деген кезде, екінші қаратта Мекке қарап оқиды. Сол бір мешітте не болды? Екі қыбла болды. Сол қыблетейін мешітте екі қыблалы мешіт деген сөз. Сол мешітке барып оқимыз, тарихи мешіт. Одан кейін біздің алатын негізгі құрма алыңыздар. Құрманың 100 түрі бар. Бірақ әжуа деген құрма бар, қымбаттау. Бірақ енді барған екен ақшаңыз болса алған соң неге? Кім таңертең 7 құрма үйде 7 құрма жесе де, кешке де жын шайтан пәлеге де оны сақтайды. Бұл хадис, сақ хадис. Сол әжуа құрмасы. Әжуа, барғанда оны алып барамыз көрсіз. Мүмкін. Әсі құрбан неше өтірісі көп. Ары қарап, жаңағы қонақ үйді дәрет алып, киініп, өзі шекарасы бар, бір 70 километр жетпейді ау деймін по-моему. Мәдинеден шыққан кезде немізді? Жүре шықпайды. Сразу. Сразу, иә. Төрде екі рәкат намаз оқып, иншалла ләббәйк аллаһумма ләббәйк деп айтып, құдай қаласа Меккеге жол түсіреміз. Құдай қаласа Меккеге бара салысып, уақытымызға қарай көреміз, ары қарап мүмкін, не істеуіміз мүмкін, сразу мүмкіндік болса омыраны барып жасағанымыз абзал. Мен шаршадым, жолдан келдім ғой демей, мүмкін омыраны жасап келіп, одан кейін барып тынығарсыздар, құдай қаласа. Сөйлестір ма? Досы бар, барлық жағдай бар, сонымен күніге гид болады, өзіміз алып жүреміз. Айтып, неғын іш уайым, мұнда кім мынандай жағдай болады. Өрде 3-4 миллион халық бар дейік, қажылар. Дүниенің төрт бұрышынан келді. Бәрі үстінде аппақ киім. Енді бір мен әшейін былай бір қарап енді бүйткенімізде уже мен адамдарды таппай қалдым. Ол жағдай болды. Адасып кетті бұл кісі. Ақсақал адасып кетті. Ойбай мен адасып кеттім ғой. Енді не қылайын? Ешқандай паника дейді ме осы? Ешқандай уайым әбіж болмасын. Біреулер әшейін Мәдинада пайғамбар мешітінде адасып кетіп баласына звон деп отырып, мен адасып кеттім деп. Сол бола ма екен? Баласына Алматыға звон, мен адасып кеттім дейді жа, Мәдинада жүріп. Олар бізге айғайлап, менің әкемді қайға жоғалттыңдар. Бір адам Қазақстаннан 4,000 былтыр адамыз, 4,000 адам қайтып кетті, кешіріңіздер. Ішім өзі қалып кетпейді, қалдырмайды да сіздер, керекті қылмайды сіздер. Сол үшін адасып кетті, уайымдап керек жоқ. Түсіндіңіздер ма?
апаларға мына көк жилікті апалар өзінің сүннат киімісінде мына көк көйлекті киеді, белгілі болады, түсінесіздер. Одан біз мына сумкалардың бәрі ихрам сыртында мына сумканы алып кеп, базардан бергенсіздер, аяқ киім салдыңыздар ғой. Аяқ киім салып аласыздар да, бетіп алып, бетіп жүресіздер, или былай жүресіздер, түсіндіңіздер ма? Ихрамның сыртына. Итак, та көрінеді. Немесе басқа қазақ фирмалар қолдарыңызға өткен қонақ үйдің визиткасын береміз. Мына жерлеріңізге салып қоясыздар. Түсіндіңіздер ғой? Бұл телефон аласыз, біздің телефон алып аласыздар. Уайым көз жоқ. Өз мына Аль-Харам мешіті көрдіңіз бе айналып? Өзінің бір он шақты есік бар оның да. Он шақты ма есік бар. Мен қай жағына шықсаңыз да айналып жүрсеңіз кірген жеріңізді тауып аласыз уже. Біз өзіміз бесік не қоямыз, одан кейін айтамыз. Мысалы, біз қағбаның мына бұрышынан бастасақ мысалы. Мысалы, біз мына бұрыштан бастаймыз. Мына жерде көк жасыл бар өзі. Жасыл. Мына қағбаның мына бұрышы жат. Осы жерде бисмилла Аллаху акбар дейміз де осы жерден бастаймыз біз. Бірінші айналымды. Түсініңіз, сол кезде мынау жасылдың астына жиналамыз дейміз. Айналып жүріп адасып кетіңіз, бәріңіз адасып кетуіңіз мүмкін. Бір екшеу-екшеу болып қалмаса, талпа болып жүреміз негізі. Бір біріміз әйелдерді ортақ аламыз да, еркектер жан жағымен неғып адасып кетеді. Миллион қалып қояды. Сол кезде адасып кеткен жағдайда анау жасыл көрсетіп қойып, соның астына жиналамыз. Түсіндіңіздер ме? Ал егер болмаған жағдайда сіз өзіңіз жеті рет айналып болдыңыз ба? Жа мына жерде екі рәкат намаз оқып жеті рет айналып болдыңыз, мен екі рәкат намаз оқып жамдан бір демалып алыңыз да, сафа десеңіз өзі ағылшынша арабша жазып тұр, сафа деп стрелка көрсетіп қой, сафа деп жазып тұрады. Сафа деп. Сол сафа тауыңыз стрелкамен бара беріңіз. Демесе сафа сафа десеңіз жұрттың бәрі көзі былай дейді. Сол сафа тауды тауып аласыз, сол өзі айналатын жер өзі. Жұрттың бәрі айналады. Сөзден жаңа сафада оқитын өз дұғасы бар мынада. Сафа дұғасында оқитын дұғасы бар. Сафаның басында бастайтын дұға бар. Сол дұғаны бастап оқи бересіз тұр. Сіңіңіз бар. Ал Марваға бардыңыздар, уже бір несі бітті. 2 3 4 5 6 7 Марваға бітті. Марваға жаңа шығып кетесіз, есік бар шығып кетеді. Шығып кетесіз де айналып қайтадан жаңағы қонақ үйімізді тауып аламыз. Сіңіңіздер ғой. Сол үшін өте бұларға мән берейік. Ертеңгі күні Минадағы Арафат 11-і болса, біз 10-ы күні шығып кетуіміз мүмкін, по-моему, да? 8. 8-нен мәдәр. Даже бір күн 8. 8-ші. Неге Минаға шығып кетеміз? Мина тауына, өрде палатка, ол жерде қонақ үйде сіздің аппақ диван жоқ, өрде кондиционер жоқ. А кондиционер бар айтпақшы. Кондиционер бар. Әшейін кілем. Кілем, кондиционер су қойып қойған болды. Сол жерде біз почти 4 күн түнейміз. 4 күн түнейміз. Тек шай ішіп, су қойып қойып береміз. Сөйді. Я сатылады, анауымнан алып кеп сататындар бар. Сөйді, ішіп жетіндеріңіз, пожалуйста, ол ақшасы бар, неғыз, бірақ біз су қойып қойып береміз. Сөйді. Одан бір күн түнейімізді ертеңіне Арафатқа барамыз. Арафатта әшейін палатка, енді ол жерде кондиционер жоқ. Ол жер жағдай қиындау. Сусын бар бірақ. Ол жерде су қойып қойып, не істейміз? Шамға дейін сол жерде тек құлшық бар. Неге Арафат? Арафат тауын Рахман тауы. Неге Рахман? Алланың рахымы түскен. Кімге рахымы түскен? Адам алейхиссалам мен Хауа анамыздың 40 жыл олар жәннаттан қолады атам ана мен Хауа анамызды. Сіз бен біздің алғашқы адам атамыз мен анамызды. Жеме деген жемісті Алланың жеп қой шайтанның азғырын мен. Алла оны емтихан қылып жерге түсірді. 40 жылдан кейін 40 жыл бойы жылап, 40 жыл тәубе қылды, 40 жыл. 40 жылдан кейін сол Арафат тауында кездесті. Екеуінің сол кезде Алла тәубесі қабыл етті. Рахымы түсіп Алланың олар тәубесі қабыл етті. Кешірді Алла тағала. Міне соны біз сол жерде Арафат тауының етегінде тауға шығу шарт емес жерде. Кейбіреу тауға шығып кетеді ол дұрыс емес. Біздікі тауда жаңағы көлеңке палатка болды, сөйдіртіп жаңағы кітаптағы оқиын дұғалап оқып отыруымыз керек, құлшығымыз жасап. Түсіндіңіздер ма? Сол үшін ол жерде де жаңағы артық іс әрекеттер жасап көп дұғаны қабыл етсін. Отбасыңызға, көршіңізге, нағашы жиеп, құда жиеп, еліңізге, патшаңызға, өкіметіңізге дұға қылыңыз. Біз сол мақсатта бар негізі, сол Арафатта тұрып дұға қылу үшін. Аурусыз қауымыз бар. Біреуіміздің әйеліміз болса ма жатыр, немесе қызымыз болса ма жатыр демекші, немесе әртүрлі жағдай. Дұға қылыңыздар перзенттеріңізге. Елге дұғаңыздар, патшаға дұға қылыңыздар.
Міне, сол дуа қылады жер ағайындар. Артық әңгіменің бәрі ол жер қойылады. Ол екен, неге біз фирма сіздер алып бара жатырмыз, біз басшы ба, басшыға мойынсынуымыз керек. Түсіндіңіздер ғой? Ол өзі қызмет, бұрынғы бастық қызмет бар, ұмытасыздар сіздер. Сол үшін өте басшыға мойынсын болса болмайды. Заманда да Ұхуд соғысын неге жеңілді? Пайғамбар тұр кетпеңдер деп кетіп қалды. Басшыға мойынсынбады, сол соғыста жеңіліп 70 ағамыз қайтыс болды. Пайғамбарымыз тісін сынды. Сол жүр ғой. Пайғамбар сол тісін сынды. Басшыға мойынсыну керек. Тартып кетпеу керек анаяққа мынаяққа. Білгіштеніп кетпеуіміз керек. Сұраңыздар, біз қанша іліміз болса көп нәрсе білмейміз ағайындар. Одан кейін не істеуіміз керек? Әлбетте түрде Мұздалифа деген енді анау жағып қалады дедік қой шейін. Шүберектің үстіне жатамыз, алаша. Енді Мұздалифаға таудың етегіне кешке барамыз, Шам мен Құптанды бірге оқимыз. Ол жерде әшен тас құм, соның үстінде әшен жайнамазыңызды төсей үстіне сонда жатасыз. Еш нәрсе жоқ, еш нәрсе жоқ. Еш нәрсе жоқ, айдалады да жатуымыз керек. Мұны қаржылықтың шарттарын бір. Өлі еш нәрсе жоқ. Иншалла, пайғамбарлар, сахабалар, біз сол шарттың бірі. Ал сол жерде таңертең ерте тұрып таң намазын оқимыз да, уже шайтанға тасқа барамыз. Қайдан шайтан? Лақтыр қайда пайда болды? Минада заттарымыз тасаймыз да, минаға арғырып қанша келемеді арасы? 3-4 километр ба? 3-4 километр жаяу жүрістер. 3-4 километр? Оңай емес кешіңіз. Сол үшін репетиция жасаңыз, күніге ары бер жүріңіз, ауылда болсын, қалада болсын, көп жүргендеріңіз пайдалы. Тек жүруде қағбан жетір, күніге қағбан жетір дайыналы, Сафа, Марва, Умра жасаңыз. Аяқ сынып кетеді. Біздің өзімізді, біз жас болсақ та біздің өзіміз не қылып қаламыз? Қиналып қаламыз, ол несі? Ал бірақ бір мысал айтып кетейін, сөзімді ауыз екен бері қарап, менен бастайын жаңағы. Осы жерде мынау Райымбердиев, Талжан Бекжан деген бар, түлік бастың кісілер боласы мүмкін, Райымбердиев тұр. Сон апасын алып жіберді. Сол кезде балалар айтады, ана коляскаға отырасыз ба, апам қиналып қалар, ақшасы бар да енді. Жарайды деді. Одан кейін Сарыағашта жаңа тұрмыстан бір Жұпаркүл апамыз бар еді, кішкене өзі бүкірейіп қалған апа еді. Оның баласы апам ол қақпар, анау бүйтіп қалса құлайын деп тұр, коляска берсеңіз, өзі не қылсын, алып барсын, ақшасын бер, бар, беріп қойдым. Тағы бір апамыз денелі келген апа. Балалар ақшасын төлеңіз коляскамен айналдырсын деді. Проблема жоқ дедім, болады, шара рұқсат еді, денсаулықтары, нелер кетпейтініміз де. Сөйтіп барсақ қана жаңа үш апамызға енді бәрі уже жүре айналайын деп тұр ғой. Ана кісілердің үшеуін алып сіздермен коляска отырасыздар, балаларыңыз айтсаң жылайды жаңағы кісілер. Біз Қазақстаннан аяғымызбен келіп коляскалай отырамыз дейді ғой жаңа апалар. Ой, қиналып қаласыз, біреуіңіз таяғыңыз бар, біреуіңіз денелісіз, біреуіңіз өзіңіз өлейін деп тұр. Өрде біреуді ренжітуге болмайды, көңіл не ғой болмайды, ренжітуге болмайды. Енді балаларыңыз айтқан мен өсетін не қыламыз? Жоқ дейді, біз өсек өлерміз, жаяу жүреміз деді ғой жапалар. Шыдайсыздар ма шыдайды? 70-80 арасында кемпірлер жасайды. Ол жалғыз басқа да апаларым көп өзі. Сол енді бір 3-4 мәрте айналдырып болған екен бір шаршадың демалдырайық десек, су ішпасын дедім да, сол кезде айтады, біз дейді, қағбаны ұстамадық, ертең елге барғанда қағбаны ұстадың ба деп айтады. Әй, қағба шарт емес ұстау сізге. Жоқ дейді, келіп тұрып қағбаны қалай ұстамаймыз дейді ғой, ертең ел айтпаймын, қағбаны ұстадың ба деп айтады. Енді ренжітуге болмайды ана кісілердің. Сол кезде 7-ші айналымда барып жаңа қағбаны ұстатты. Қағбаны ұстаттырып еңіреп жылап дұға қылып ол кісі. Сөйтіп екі рәкат бар намаз оқып зәмзір отырып тынып, енді маған бата беріңіздер дедім. Көңіл күйлері рахат, кезекпен кезек ана апаларым батасын беріп жатыр. Алла күш қайдат берді да жаңа. Жүре алмайды деген кемпірлер жаңа қағба жетір, іші Сафа Марбада да жүрді сол кісілер. Атасына рахмет. Мен сол Алла өз күш қайдат беріп қояды. Зәмзәм өз шифа. Иншалла. Сол үшін бұл армандаған жеріміз ғой ағайындар. Алла сүйікті құлдарын менсе деді. Қазақстан байлар көп. Бірақ бай болғанмен Алла оларды нәсіп етпей отыр да. Сүйген Алла дейді, қажылыққа сүйген қолдарын шақырады дейді. Сіздер Алла жақсы көріп, сіздер шақырып отыр. Қуаныңыздар. Армандап кетті бабалар. Жылап кетті. Бара алмай.
Әлхамдүрилла деңіздер. Сол кезде одан кейін жаңаға шайтан жаңаға шайтанға таслақ тұрамыз. Ол кезде де жүре алмайтын кісілерге рұқсат етеді. Мысалы мына ақсақалымыз 4 барып келіп 7 километрге қиналуы мүмкін. Мысалы бұл мына Қайымжанға айтады, де мына Айбекке айтады, немесе маған айтады. Бұл кісі тасын мен лақтыруға рұқсат етеді. Шариат. Түсіндіңіздер ме? Біз үлкен кісілерді кемпір шалдарды тастаймыз да, жастар ол кісілердің тастарын біз барып тастап келеміз өзіміз тасымызбен бірге. Оған рұқсат етеді. Ол да оңай емес. Күннің астында түн өлімінде жүреміз. Сонда да болса міне сол кім істеді бұны? Ибраһим алейхиссалам. Кімді құрбандық қылмақшы болды? Исмаилді ұлын, жалғыз ұлын. Алланың жалғыз ұлын Алла жолында бауыздамақшы болды ағайындар, құрбан қылмақшы болды. Ал біздің баламыз құлап қалса, ой, не болып қалды? Жырылып кеттім ба? Зөлен қалып кел, ұят алып кел деп ас үстіне болса, біреуге апай келіп ұрсса сабақ болмағасын, әжім бүйтіп қалса, келіп менің балам сен неге ұрасың? Неге сен менің балам үйтесің деп жаным шығып кетеді. Ал Ибраһим алейхиссалам ұлы жалғыз ұлын ақылды парасатты ұлын 9 жасар баланы бауыздамақшы болды ғой, құрбандық қылмақшы болды. Ойлаңыздаршы. А? Алла жолында. Не деді Ибраһим? Исмаил бас. Ей әке, сіз неге ойынбайсыз деді? Жанды берген Алла, жанды алатын Алла ғой деді. Алланың мен аманат емеспін деді. Мен балиға жасымын, мен итекте жәннаттықпын деді. Мен періштемін әлі деді. Мен деді, сіз неге ойынбайсыз? Алла жолында құрбандық қылыңыз деді. Ал біз Алла жолында адамды құрбандық қойыңыздар, кейде садақа бермейтін жағдайымыз болады, кешіріңіздер. Садақа құрбандық кезде құрбан шалмайтын отбасылар бар, мен жағдайын білемін. Ондай кісілер бар. Рамазан айында пітір садақасын бермейтіндер де бар, несін жасырамыз? Ол жан садақасы ғой. Жылына бір кезде құрбандық, не жөнді бір құрбандық отбасымыз шал жібермейміз. 25 мың теңге шығар бір қой. Ол анау кедей отбасы болса, оны міндет емес, жарайды. Мінекей, біз жүректі құда қаласа, ағайды мына жүректі тазалауға бара жатырмыз. Жүрегіміз қарайып қалды ағайында, 74 жылы атеист коммунист болып. Мына жүректі нұрландыруға бара жатырмыз. Жүректеріңіз ертең жұмсарып тазарған кезде, көздеріңізден әр намазда тек жылай бересіздер. Ол жақсы нәрсе. Ана Қағбаның имамы жылап тұрып дұғаған кезде, өрдек миллион халық жылап тұрады, ана халықтар миллион халық жылап тұрады. Ол жүрек қатайып қалғанда жас шықпас, бірақ ол жүректі де жұмсатады ана елге барған адам. Соған нәсіп етсін иншалла ағайындар. Ол одан кейін барып құда қаласа шайтан тастырып қонақ үйге барамыз, қоштасып тауабымыз бар иншалла. Одан кейін жаңағы майда шүйделерді негізгі алатынымыз, ол жерде зәмзәмді біз 5 литрден тегін береміз. 5 литрден зәмзәмді тегін береміз. Басқа әр адам басы 5 литрден өткізеді. Бүткіл 1 миллион, 2 миллион халық келді ме, ол жақтың өкіметі тек 5 литр рұқсат етеді. Бірақ бәріміз 5 литр жетпейді ғой, ағай тұрғанда. Дұрыс па? Енді қолқа басады, мына қуандық сияқты барып жүрген қаржыларымыз ана чемоданға зәмзәмді ұратса, не бутылка. Ол жағда болмайды кейбір. Онда енді мен жолын айтам, мен сәл маған келіп жолын жасамасаң бір кере болса жолын айтам оның. Әзіл ғой енді. Сол сияқты бадан жолы баклажка толтырып алады да, сөйтеді сумкасына салады да. Ал енді жаңағы 30 кило рұқсат етті. 30 кило рұқсат, қолға 8 кило, ол деген 5 литр су болды ғой. Самолет басқа көтермейді ғой. 4 тонна мысалы. Не рұқсат етпейді. Жарайды, 30 килоны толдыңыз. Немен қорманмен ба, сисепа, тәсіп тақия және ол өзіңіз білесіз ғой неғасы. Бірақ анау лақтырған кезде су ашылып кететін болса, алған зам-зам бақылашкіде, жарылып кететін болса, ол су кесігізді, су кесік қолайды. Чемоданыңыздың бәрін бүлдіреді. Ол күн самолеттің бір тесігінсі, ол тесіктен уже бір бәрі линия ғой, самолеттің линияға тоқ қой. Самолет жарылуы мүмкін. Ол қауіпсіздік үшін, кешіріңіздер. Вакуумный, өзі вакуумный зәмзәмдер болады. Андай сувенирный жабық.
оны чемоданыңызға 30 килоның ішіне қойыңызға болған проблема жоқ. Оны айтып түсіндіреміз, Құдай қаласа. Оны айтып түсіндіреміз. Негізгі алатын не? Құрма жергілікті. Құрма су зәмзәм, отқа мисвак. Тыстаздайтын. Мен көп кісілер жастар мына намаз оқып көрсін біледі ғой. Сол жерде бар да ол мисвак. Мисвак басқа жерде жоқ. А? Мисвак. Иә. Соқта нам оны тыстаздап жүргенде біледі енді қалғандар ол. Иә. Құранды бір-бір Құранда тегін беріледі. Құранда ол екен. Одан кейін жаңа Иису дейміз ғой мынау намазда жағатын. Меск жаңа. Соны не қылып аласыздар? Құдай қаласа мынандай жаңа сыйлық ретінде да енді. Мінекей осындай нелеріміз бар. Мен енді кезекті мынау докторға бергім келіп отыр. Доктор да сіздерге 24 сағат қызмет етеді. Сіздердің ауырып қалсаңыздар, уколыңыз бар, дәрдеріңіз бәрін соны салып беріп отырады. Қазір айтады, әркім өзінің укол дәрдерін салып жүрген, ішіп жүрген нәрсесін білетін болса, оны жанына алып алсын. Бізге де іш ауырып баса температурасы бар. Жаңағы жөтел-пөтеліне де біз дәрі дәрмек аламыз иншалла. Одан кейін мынау операторды көрдіңіздер. Али деген студия, Ораз деген, Әуелбек Ораз деген бауырларыңыз, ағаларыңыз. Біздің Али деген студияның бас директоры. Бұл кісі 10 жылдан бері осы Альмарова қаржылық компаниясын, біз міне бүгіннен бастап, сіздер аэропорт түскенге дейін барлығын осы кісілер түсіріп жүреді. Сөйтіп, сіздерге қолдарыңызға 2 дискі береді. 4 сағаттық. Бірінші, екінші серия 4 сағат, мына дискі, мынандай дискі. Сырттан несі бар енді, мен жаңа қалып кетті, нерде столда. Мынандай 2 дискі береді. 4 сағат, жалпы 16 сағат сіздердің барып келгеніңіз бәрі түсіреді. Бұл не? Әрқайсыңыз DVD бар. Балаша ағайын туысқан Құдай тамақ келгенде қойып қоясыз. Бүкіл ағайындар көреді. Атам әжемнің нерге барғаны деп анерді. Соның ішінде бәріңізде интервью алады. Интервью алмаса просто бұл кісіге де жаңа бір гриль алып бір жон жасаңыздар сізді қайта сөйлеп жүреді. Или маған айтып қойыңыздар түсінбесе. Бәріңізде интервью алады. Одан кейін осы Альмарова қаржылық 2010 Альмарова деп жазсаңыздар интернеті бар үйде компьютер барлар. Көрсеңіздер де болады. YouTube-те бар, барлық жерде бар. Неге сіздер 15 күн уақыттарыңыз бар, Құдай 30-ына шыққанға дейін. Одан кейін айтпақшы, мен ада жаммен біз су қойып паек береміз деп, сонда да болса айтып өтетін жағдай. Қазақ көп шай ішеміз біз. Өрік мен су қойып фрукты дейді ме, не дейді? Өрік мен жаңақ сонда көп соны алып алады. Набатын алып алады. Одан кейін жаңағы қазы пісіріп, оны кәптетіп алады. Сонда алып алыңыздар. Қор. Сондайларын бәрін алып алыңыздар. Әсерді шайын алба. Өткізеді, уайымданмаңыздар. Оны енді алмаңдар дегенде бір кіләден енді ол. Жоқ, қазылардан көбірек ала беріңіздер. Бізге де, басшыларға бізге де бересіздер ғой, бөліп Құдай қаласа. Мен просто есіме түскен, мен есіме түсіріп алдық, бізде сол үшін әлде де талай нәрсені айтып түсіндіреміз. Ең керегі сіздерге жаңағы айтып өтті, қаржылық анықтама бүгіннен бастап үйде балашаға, немереге анау ата анау мектепке алып барады, балабақшаға алып барасыз, айналайын енді балашаң өзің жинап ал, өзің не қыл. Мен дайындалайын. Деңізде де өз балашаңыз өзі тасысын да не қыласыздар? Қардан енді анау білемін, анау сөз бар қазақтың. Баланы өскенше, немерені өлгенше деген бір сөз. Асан өлгенше кемпір шалын қыз іші пенсиясын аласын, іші балашаңын бақтырып қоясын. Ол кісі қарай бір қаша тынығады енді. Ол дұрыс деп есептемеймін, кешіріңіздер. Сол үшін мынау қолдарыңызды отырып алып, мынаны оқыңыздар. Еркектер дауыстап айтасыздар, әйелдер іштен ләппәйтті жаттауларыңыз керек. Дұғаларды жаттай алмайсыздар, көп дұға. Бірақ соны қайталаңыздар. Одан кейін қалай бәрі не істеуің бәрі мына жерде өте әдемі түрде суреттермен қай жерде қалай не істеу бәрі жазылған, әдемі жазылған. Тек ол мынау осы болсын. Қазір шығар кезде бір-біреуден біз береміз. Одан кейін де мынау размермен беремін. 56, 54, 52, 50. Біз неден тек баратындарға ұстатамыз. Сіңіз бір-бір сумка, бір-бір жилетке, бір-бір кітаптан береміз. Сіңіз тек қазылыққа баратындарға. Қазылыққа баратын
қалғанда өткенде біразды мен қазылыққа баратын дегенде биыл баратындар. Иә, иә. Мына келесі жыл мен кейін барам ғой деп. Санаулы. Санаулы да бұның. Басқа келмеген қажыларымыз бар. Біз енді ана ауданда аудандан келіп жүрміз. Біз 200-ге жуық адам едік. Аудандағылар қинамайық деді мысалы. Сойықта сабақ жүргіңіздер деді мысалы. Мен основно осы жерге келген, осы Шымкент төңірегіндегілер біз шақырылған жағдайымыз бар. Одан кейін жаңа мынау ихрам астында да ихрам бар. Мына ихрамнан алмаңыздар. Мына белбеуден алмаңыздар, сатмаңыздар. Мына ол екен әйелдерге айтатын нәрсе. Әйелдер, мына апаңды тұрыңыз, апамдікі мынау болмайды. Не ашық. Ал сіз тұрыңызшы. Міне былай жабық болу керек. Мынау кимешек. Мына көрдіңіздер ма? Мына специальный кимешек. Қаржының кимешегі. Осыны астына сатып алыңыздар. Мынаусыз болмайды. Көкірек, жең қысқа болмайды, ұзын, етек. Керек болса мынау сүннет әйелдеріне, еркектер сүннет киім бар. Біз специально сіздерге өткізіп отырмыз, бұны алыңыздар. Одан соң бұны дамбалы да бар, мынау жабық көрдіңіздер ма? Бүгін бұл 100% шыт мақта. Ал бұл кісілер үстінен бар синтетика. Ертең мынау, мысалы айтып отқаным ғой, үстінен мына көйім бар синтетика. Мынау пакистанский жаңағы еркектердің сүннет киім. Мынау дамбалы бар. 20 күн боласыздар, жуасыздар, іліп қойдыңыз, екінші киіп аласыз. Ол жасы кеп қола береді. Түсінесіз бе? Ең жақсы, әр жең жүреді. Бәрі аппақ киіммен жүреді түсінеге. Мынамен жүре алмаймыз. Шалбармен жүре алмаймыз. Ал оң болса одан кейін мынаған не істейміз? Сланцы бар, сланцы, резинка. Резинка тапшық алуларыңыз керек. Мына тобық, мына ашық болу керек. Тек тапшығы ихрам, белбеу болды. Жа, сумка. Сағатқа рұқсат, көзілдікке рұқсат. Тақияға ұрсат етпейді. Зондикке ұрсат. Жалаңбас жүрсіз ихрам кезде. Жоқ, ихрам киген кезде. Ихрам киген кезде. Майкы тұрсыйда болмайды. Енді оны да түсінеміз. Ал әйелдерге бәрі рұқсат. Әйелдерге рұқсат. Ал еркектерге тек екі мата іш киім болмайды. Нәски болмайды. Нәски киюге де болмайды. Егер бір аяғына бір жағдай болатын болса, доктор бір үзір бар болмаса, болмайды. Түсіндіңіздер ғой мені? Әлі талай түсіндіреміз, әлі талай сабақ жүргіземіз. Барғанда өзіміз бәрін ихрам киінгіздерді көрсетеміз. Түсіндіңіздер ғой? Сол үшін құрбан бұрашасы қанша соны бәрі есеп айтып берсіңіз. 120 доллар. 120 доллар. Оны енді біз білмейміз. Біз потому что бізге ана жақта Саудия Арабстанының тырыштаңыздар. Сауда Арабстанының үкіметі айтады, жаңа құрбандық осындай деп, сол үшін біз оларға жаңағы ақша жинап береміз. Олар бізге Ислам банкісі бізге квитанциясын береді. Сол сіздер квитанциясын талап береміз. Кім қанша құрбандық берді? 5 құрбандық па? 5 құрбандық. 120 ма, 130 ба? Тағы да ол өзгеріс болуы да мүмкін ғой. 120 мен 150-дің арасы ма? Иә. Сол үшін ол құрбандықтың ақшасын бөлек қойып қойыңыз. Ең жағдайы жоғау деген кісіңіз 500 доллар алып алыңыз. Ең жағдайы жоғау деген кісілер. Ол енді не үшін? Жаңда қайта-қайта Айша анамызға барған кезде такси керек болып қалуы мүмкін. Өзіңіз кейде қонаққа барғыңыз келмей, ана жерде неғып қалдыңыздар, бір сөзден тамақ жеп қалуыңыз мүмкін. Екі айттан кейін келген екен, ары бері тағы қыдырып жүруіңіз мүмкін. Одан кейін үйге сый сапат алуыңыз мүмкін, жоқ құрма сияқты. Соған ақша керек негізі. А так самолетіңіз тегін, қонақ үйіңіз, үш мезгіл тамағыңыз тегін, автожеріңіз тегін. Бол, тек сый сапатқа ғана ақша керек. Түсіндіңіздер ма? Тағы сол үшін мынау төменде бәрі тұр. Сосын мынау да әйелдер, еркектер, әркектер ихрам кезде болады, басқа кезде болады. Мына әйелдерге рұқсат етеді. Аяқ жылы анау мәрмәр тас, байқасаңыз анау мәрмәр тас. Аяқ жылы тас қойынды, сапа мәрмәрді. Сол үшін әйелдерге мынау әйелдерге жақсы, әйелдер алсын. Специал қаржын аяқ киімі. Түсіндіңіздер ма?